Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Бүгін Жашаған кентінде 117 пәтерлі көп қабатты су жаңа тұрғын үй пайдалануға берілді. Індеттен туындайтын пневмония мен басқа да тыныс алу жүйесі ауруларын емдейтін өкпені жасанды желдеткіш 4 құрылғы облыстық және қалалық көпбейінді ауруханаға табысталды. Оралда қолдан жасалған ұшу аппараты құлап, бір адам мерт болды. Әлемді жайлаған коронавирус індеті адамзаттың өмір сүру салтын бірден өзгертті. Қашықта отырып жұмыс істеу, онлайн режимде білім алу үрдісіне көштік. Елге індет жайлағалы қазақстандық оқушылар мектепке бармай-ақ, үйде отырып онлайн сабақ оқуды да меңгеріп қалды. Санаулы күндерден кейін жаңа оқу жылы да басталады. Оқушылар әдеттегідей сайланып мектепке бармайды. Үйде отырып-ақ білім алуын жалғастырады. Тек бастауыш сыныптар үшін ғана мектептерде кезекші топтар жұмыс істейді. Ал оқушыларға қашықта оқудың форматы ұсынылды. Мектептер онлайн оқыту платформасын пайдаланбақ. Нұрсұлтан қаласының білім беру басқармасының басшысы Шолпан Қадырованың айтуынша, елордалық мектептерде білім ленд пен дарын нүкте онлайн платформаларын қолданады. Заман талабына сай технология дамыған сәтте оның артықшылығын меңгеріп, игергенде жөн шығар. Ал елдегі пандемия барысында онлайн режимде жұмыс істеп, білім алып, барлық шаруаңды онлайн шешіп үйреніп, түселіп те қалдық. Алғашқы қоңыраудың соғылатын сәті де келіп қалды. Қазақстандық оқушылар жаңа оқу жылында қашықтан оқыту форматын игеруі тиіс. Ендігі еліміздің мектептері білім платформасын қолданып, оқушылармен қашықта оқу әдісін меңгереді. Барлық мектептерде білім ленд беру платформасын пайдалануға келісім шарт жасады. Сонымен қатар, елорданың 40 мектебінде дарын онлайн платформалары қолданылады. Енді бағалау жүйесі өзіміздің дәстүрлі қолданып жүрген электронды күнделік журнал арқылы жүргізіледі. 30-шы тамыздан бастап, барлық оқушылар мен мұғалімдерге осы платформалар қолжетімді болады. Логин парольдары белгіленіп, таратылды. Ал аз қамтылған отбасында балаларды компьютер мен интернетпен қамту мәселесі 100% орындалды дейді басқарма басшысы. Елордада 34472 компьютер сатып алу шарты жасалған. Әзірге 9000-нан астам компьютер, 13300 роутер таратылды. Бұл жұмыс жалғасын таппақ. Алайда мыңдаған оқушы бір мезетте онлайнда отырғанда білім беру порталдары бұл жүктемені еңсере ала ма деген күмән де бар. Қаншама жақсы платформа жасасаңыз да, егер тұратын жерде интернеттің жылдамдығы баяу болса, ешқандай сапалы қызмет атқарылмайды. Сондықтан көбінесе қолданушылардың қиыншылығы болған кезде ол интернеттің сапасы. Жақсы жерде интернеттің сапасы жоғары кезде барлық платформалар жоғары сапамен жұмыс істей алады деп айта аламыз. Айта кету керек, қазіргі таңда Нұрсұлтанда 117 мектеп жұмыс істейді. Мектеп оқушыларының саны 202000-нан асады. Сондай-ақ бірінші сыныпқа 26000-нан астам бала қабылданады деген болжам бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әлиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордада. Нұр Отан партиясы қайта жаңғырмақ. Партия қатарына елдегі жағдайды жақсы білетін, қоғам қолдауына ие беделді лидерлерді таңдау қажеттігі туындап отыр. Бүгін билік партиясының төрағасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Онлайн режимде өткен кеңесте партияның жаңа бағытта даму барысы, партияның қайта жүктеу бағдарламасын жүзеге асыру және партия ішілік праймериз сайлау өткізу барысын талқылады. Билік партиясы қайта жүктеуден өтуді жөндеп тапты. Нұротандықтар өз қатарын елдің қамын жетік білетін қоғам алдында беделі бар көшбасшылармен толықтырмақ. Ол үшін партия праймериз өткізді. Ендігі 10000-нан аса қазақстандық Нұротан праймеризіне өтініш берсе, оның 9000-ға жуығы кандидат ретінде тіркелді. Партия мәліметіне сүйенсе, кандидаттардың 36.4% әйелдер болса, 28.9% 35 жасқа дейінгі жастар. Нұротан партиясы саяси кеңес бюросының отырысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қоғам партияның праймеризіне қызығушылық танытып отырғанын айтты. Люди хотят активнее участвовать в общественной политической жизни страны. Мы выбрали правильный вектор перезагрузки партии. Участники праймериз должны открыто поднимать острые проблемы, которые волнуют жителей на местах, выявлять недостатки, предлагать конкретные решения. Широкое обсуждение позволит провести наши электоральные задачи в соответствии с нуждами
и запросами населения. Қыркүйек айында жергілікті бағдарламалардың барлық 216 жобасы жарияланатын болады. Сондай-ақ партияның 5 жылдық мерзімге арналған бағдарламалары қайта пысықталады. Партияішілік іріктеу кезеңдерін жүзеге асыру барысында елдегі індеттің таралуына орай санитарлық норманы сақтау басты мәселе болмақ. Праймериз надо организовать честно, прозрачно, в равных условиях для всех участников. Внутрипартийная агитация начнется в сентябре. В рамках созданной партии информационной системы «Праймериз» предусмотрено онлайн-голосование. В условиях пандемии дистанционный формат становится очень актуальным. Партия көшбасшысы Нұр Отан қазақстандықтарды қоғамның барлық сындарлы және салауатты күштерін біріктіруі тиіс деді. Тек сонда ғана кез келген қиындыққа төтеп бере аламыз деп тамамдады өз сөзін. Партияның жан-жақты дайындығына қарағанда елде өтетін сайлаудың ауылы алыс емес ау. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК, Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Бүгін Қазтрансойл акционерлік қоғамы мекемесінің өкілдері коронавирустық пневмония мен басқа да тыныс алу жүйесі ауруларын емдейтін Еуропада шығарылған өкпені жасанды желдеткіш 4 құрылғыны облыстық және қалалық көпбейінді ауруханаға табыстады. Қазтрансойл акционерлік қоғамы елдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты коронавирус індетін емдеуге көмектесу үшін өкпені желдететін 68 аппарат сатып алып, еліміздегі ауруханаларға демеушілік жасауда. Оған 1 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінген. Құрылғылар 14 облыстық деңгейдегі 3 республикалық санаттағы емдеу мекемелеріне таратылуда. Осы орайда мұнай тасымалдаумен айналысатын Қазтрансойл акционерлік қоғамының мекемесі де қолдан келген көмегін көрсетуде. Батыс Қазақстан облысына 4 аппарат алып келдік. Ол екеуі облыстық ауруханаға, екеуі қалалық көп функционалды ауруханаларға береді. Бұл бұны бүгінгі таңда мына Қазақстан Республикасының мына құрылғыларының беріп атқан көмегі деп қабылдауыңызды сұраймыз. Қалалық көппенді аурухана шілде айынан бастап облыстағы жұқпалы аурулар стационары болып белгіленіп, ауруханаға коронавируспен ауыратын науқастар әкеліне бастаған. Сол кезде коронавирустық пневмониямен күніне 30-40 науқас ауруханаға түскен. Бұл аурухана маңында жұқпалы аурулар стационарынан бөлек акушерлік инфекциялық стационарда ұйымдастырылған. Первые дни ситуация была очень. Жүктілік кезінде коронавирус жұқтырған келіншектер індеттің салдарынан босану процесі қиындаған жағдайлар жиі кездесті. Сондай ахуал кезінде облыстық қалалық көпбейінді аурухананың дәрігерлері күн-түн демалмастан кезекшілікке шықты. Осындай қиын мезетте науқастардан коронавирус індетін ауруханадағы қызметкерлерде жұқтырып, бүгінде бәрі емделіп шықты. Аталмыш ауруханадан жалпы 3000-нан астам адам ем қабылдаған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпов, Александр Грабрев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы. Бүгін жасаған кентінде 117 пәтерлі көп қабатты су жаңа тұрғын үй пайдалануға берілді. Конституция күні мерекесі қарсаңында қоныс той тойлаған ағайынның қуанышын бөлісуге облыс әкімі Ғали Есқалиев арнайы барды. Нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде пайдалануға берілген 9 қабатты баспананы болашақты құрылыс компаниясы салды. Аталған бағдарлама аясында бой көтерген тұрғын үйлердегі әр пәтердің 1 шаршы метрі 140 мың теңгеден сатылуда. Ата заңымызда ең басты қазынасы ол адам және адам өмірі деп жазылған. Ол біздің анық құндылықтары. На адам өмірін сапасын жақсарту үшін жаңа жүргізушілерді айтты. Елімізде бірнеше жақсы мемлекеттік бағдарламалар іске асуда. Солардың бірі елбасының тапсырмасы бойынша басталған бұл нұрлы жер бағдарламасы. Бұл жалпы сөздермен айтқанда өздеріңіз соған куәсіздер. На үйлер 1 шаршы метр 140 мың теңгеге сатылады да сіздерге. Мемлекет осы құрылыс компанияларға әр шаршы метр үшін үстінен 50 мың теңге төлеп отыр. Екіншіден көбі осы жерде тұрған азаматтар жинақ құрылыс банкі арқылы жеңілдікпен кредит алды. Яғни кредиттің үстемақысы 5% жылдық, 25 жылға дейін кредит мемлекет атынан беріп жатыр. Ол да мемлекеттің қолдауы деп айтып болады. Яғни мына мемлекеттің қолдауын қажет ететін азаматтарға біздің елімізде барлық жағдай жасалуда. Мұнан соң өңір басшысы айтулы мереке қарсаңында баспаналы болған бірқатар тұрғындарға пәтерлердің кілтін табыстап, жаңа үйден үлес алған отбасыларды қоныс тойларымен құттықтады. Отбасыммен жолдасым, қызым, әкешем сол 5 жылдан бері жинап жатыр. Нұрлы жер бағдарламасымен жылыстройдан. Жинап, мы кеше звондады, бүгін кілт береді деп. Соған қуанышты болып отырық бәріміз. Құны 1 миллиардтан аса теңге тұратын тұрғын жай 7 ай көлемінде салынған. Бүгінгі таңда
Орал қаласында 19617 адам тұрғын үй кезегінде тіркеліп тұр. Енді мына тапсырылып отқан үй 117 пәтерлік көп қабатты үй. Нұрлы жер бағдарламасы аясында Конституция күніне қарай орай тапсырылып отыр. Енді бұның ішінде тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтар да бар. Жаңа көпшілігі мысалы мемлекеттік бюджеттік қызметте жұмыс жасайтын азаматтар. Өздерінің 3 жыл көлемінде ақшаларын жинап, сол уақытта үйлерін алып отыр. Қыркүйек айында тағы осы ауданнан 9 қабатты баспана пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Оралда қолдан жасалған ұшу аппараты құлады. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаментінің баспасөз қызметінен түскен мәліметке қарағанда, оқиға 28 тамыз күні сағат 8:30 екінші саяжай мен Казинская саяжай қоғамы маңында орын алды. Оқиға орнында ұшақ иесі 1951 жылғы азамат қаза тапты. Қазіргі кезде келеңсіз жағдайдың жай-жапсары анықталу үстінде. 1951 жылы туған азамат оқиға орнында көз жұмды. Оқиға орнына төтенше жағдай департаментінің 18 жеке құрамы және 4 бірлік техникасы және де полиция департаментінің 10 қызметкері және 5 бірлік техника шықты. Батыс Қазақстан облысында заңсыз балық аулаған 20 браконьер ұсталды. Оқиға Ақжайық ауданы Шабдаржап ауылынан 3 шақырым жерде 21 тамыз күні орын алды. Рейдтік шаралар кезінде сағат 15:30 шамасында Жайық өзенінде заңсыз балық аулаумен айналысқан 20 браконьер қолға түсті. Оқиға орнына Тайпақ полиция бөлімінің жедел тергеу тобы барып, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы қызметкерлерімен бірлесіп 12 қап қара балық, 6 керме ау және 4 қайықты тауып тәркіледі. Қазіргі кезде заңсыз балық аулау дерегі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 335-ші бабы 1-ші бөлігі, яғни балық ресурстарын басқа да су жануарларын немесе өсімдіктерін заңсыз алу сияқты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл бап бойынша 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Оған қоса Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 380-ші бабы 3-ші бөлігі, яғни билік өкіліне қатысты күш қолдану сәйкес тергеу басталды. Заттар, айғақтар алынып, сот медицина сараптама тағайындалды. Тайпақ полиция бөлімінің жедел тергеу тобы оқиға орнына барып, аумақтық орман шаруашылығы және жануарлар әлемі инспекциясының қызметкерлерімен бірлесіп, табылған заттай дәлелдемелерді тексеріп тәркіледі. Олардан 12 қап ұсақ балық түрлері, 6 ау және 40 қайық тәркіленді. Осы кезде Шабдаршап ауылы жағынан 30 шақты адам келіп, тергеу жұмыстарын жүргізуге кедергі келтіріп, билік өкілдеріне қатысты күш қолданған. Полиция қызметкерлері мен табиғатты қорғау мекемесінің қызметкерлері жеңіл түрдегі дене жарақатын алды. Хабарлама келіп түскеннен кейін полиция департаментінің бастығы Мақсұтхан Абылазиевтің басшылығы етуімен құрамында тергеушілер, жедел қызметкерлер және жылдам қимылдайтын арнайы жасақтың жауынгерлері бар арнайы топ бірден оқиға орнына барған болатын. Орал қаласында такси жүргізушілерінің құжаттары тексеріліп жатыр. Рейдтік шара барысында полиция қызметкерлері мен көлікті бақылау қызметінің мамандары жолда жолаушы тасымалдап жүрген жүргізушілердің құжаттарын тексеріп шықты. Адам өміріне жауапты қызмет жолаушы тасымалдауда олқылық жіберген жүргізушілер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бүгінде таксидің қызметін қолданып, діттеген жеріне жылдам жеткісі келетін жандардың қарасы көбейді. Әсіресе карантин шектеулеріне байланысты таксиге деген сұраныс артты. Осы жолаушыларды тасымалдайтын жеңіл көлік жүргізушілердің рұқсат қағазы мен құжаттарын тексеру үшін көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлері мен тәртіп сақшылары бірлескен рейд шарасын ұйымдастырды. Бүгін бізде көлік басқармасы тексерісімен бірге іс шара жүріп жатыр. Заңнамаға сәйкес жолаушылар тасымалдайтын таксилер тиісті ережелерді ұстануы шарт. Кәсіпкер такси қызметі бастар алдында жергілікті атқарушы органға хабарлама ұсыну керек. Сонымен қатар көлік құралы бүйір жағынан кемінде 4 есігі болу керек. Және де бүйір жағынан шашка тәріздес банаға лентасы болу керек. Жоғары жағында такси белгісі болу керек. Ол түнгі уақытта жарықтандырылу керек.
Сонымен қатар автокөлік құралы рейс алды техникалық қарап тексеруден, ал жүргізуші рейс алдындағы медициналық тексеруден және рейс соңындағы медициналық тексеруден өту керек. Такси жүргізушілердің көбінесе жолаушыларды тасымалдайтын рұқсатнамасы болмайды, дейді полиция қызметкерлері. Департаменті полиция Западно-Казахстанской области совместно. Полиция қызметкерлері мен көліктік бақылау инспекциясының мамандары бірлескен такси жүргізушілерінің құжаттарын тексеру үшін рейд шарасын ұйымдастырып жатырмыз. Заң бұзылған жағдайда көлік арнайы тұраққа қойылып, жүргізушіге қатысты әкімшілік құқық бұзушылық бойынша іс қозғалады. Көбінесе әкімшілік құқық бұзушылықтың 463-ші бабы бойынша заң бұзған жайттар көп кездеседі. Яғни жүргізушілердің жолаушыларды тасымалдайтын сертификаты болмай жатады. Сала мамандары азаматтарға ресми тіркелген құжаты бар таксилердің қызметіне жүгінуге кеңес береді. Орал қаласында 5 ресми таксопарк бар. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Руслан Жұмашев, ТДК Екі телеарнасы. Орал қаласында құтқарушылар жыл басынан бері бірнеше адамды құтқарып қалған. Олардың ішінде өрттен, судан, апаттан құтқару сәттері бар. Өкінішке орай төтеншеліктер кейде адам өміріне араша түсіп, үлгермейтін жағдайлар болып тұрады. Биыл қала бойынша өрт оқиғасы азайған, бірақ өрттен қаза табатындар саны көбейіп отыр. Былтыр осы уақытта 3 адам қаза тауып, 17 адам түрлі жарақат алған, ал биыл өрт кезінде 6 адам мерт болыпты. Бұдан бөлек газдан уланып өлетіндердің де есебі өскен. Осыған орай төтенше жағдайлар басқармасының мамандары қала тұрғындарын аса мұқият болуға шақырады. 15.08.2020 қала аумағында жеке моншалардың өртену оқиғасы жиілеп кетті. 15 тамыздан бері 3 факт тіркелді. Ал жыл басынан бері 16 монша өртенді. Өкінішке орай сол өрттен қаза тапқандар бар. Қала аумағында жыл басынан бері 118 өрт оқиғасы тіркеліп, жалпы есептік көрсеткіште өрт оқиғасы азайып келе жатқанын байқауға болады. Дегенмен сақтық шараларын азайтуға болмайды. Тұрғындардан өрт қауіпсіздігін сақтауды сұраймыз. Батыс Қазақстан облысында қылмыстық істерде тергеу ісіне қатысты адамдардың құқығын бұзу жағдайы азайған. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы прокуратурасы мәлімдеді. Қадағалаушы орган тарапымен 77 мың адамның құқығы қорғалыпты. Әр түрлі салада адамдардың конституциялық құқығына зиян келтірген үшін 380 адам жауапқа тартылған. Олардың қатарында мүмкіндігі шектеулі адамдар да барын ұмытпау керек. Батыс Қазақстан облысы прокуратурасы 2000-нан астам мүгедектің құқығын қорғаған. Карантин кезінде де қажетті атаулы көмектерді дұрыс ала алмай біраз адам прокуратураның табалдырығын тоздырған. Денсаулығына қатысты тиесілі ақылы көмекке қол жеткізе алмай, орган қызметкерлеріне жолыққандардың проблемасы шешіліп, олар қажетті төлемді алып отыр. Біздің араласуымыздан кейін ғана заңсыз нормативтік құқықтық актінің күшін жою туралы шешім қабылданды. Бұрын туберкулез диагнозымен ауыратын науқастарға 40 мың теңге, яғни 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленетін болса, ал қазір амбулаториялық емнің барлық кезеңіне, ол яғни 9 айдан 11 айға дейін ай сайын 20 мың теңге көлемінде, яғни 7 айлық есептік көрсеткіштен әлеуметтік көмек төленетін болады. Азаматтар карантин шектеулердің бәсеңдеуіне байланысты спортпен шұғылдана алатын мүмкіндікке ие болмақ. Спортшылар да асыға күткен жаттығуларына біртіндеп оралып жатыр. Күшейтілген карантин кезінде ел намысын түрлі байрақты додада қорғап жүрген жандар үйде жаттыққан болатын. Енді олар жаңа санитарлық талаптарды сақтай отырып, қалай жаттығатындары туралы келесі сюжетте. Жаңа талаптарға сәйкес спорт залда жаттығатын спортшылардың баршасы ғимараттың кіреберісінде дене қызуын өлшетіп санитайзермен қолын дезинфекциялайды. Осындай талаптар барлық спорт залдарда бірдей қолданылады. Жаңа ережелерге сәйкес біртіндеп спорт саласының мамандары жаттығуларын жалғастырып дайындықтарын бастауда. Дзюдо спортының жанына серік қылған жандар да қызу дайындықтарына кіріскен. В тот период времени, когда қазіргі таңда спорт залда жаттығатын мүмкіндігіміз бар. Қазір 10 спортшы жаттығып жатыр. Біздер Қазақстан Республикасының чемпионатына тыңғылықты дайындықты бастадық. Карантин кезінде жаттығу жасаудың оңайға соқпағаны бәрімізге белгілі. Спортшылар үйінде оқшауланып отырған кезде формаларын жоғалтқан жоқ. Біздің қазіргі мақсатымыз спортшылардың бұрынғы дайындығын қалпына келтіріп, ел мен әлемдік біріншіліктерге дайындау. Күшейтілген карантин кезінде барлық спортшылар үйде дайындықтарын жалғастырған болатын. Үйде отырып, спортпен шұғылданып, бабын жоғалтпаған балуандардың бірі Тоқтар есімді азамат. Ол ел біріншіліктерінде өнер көрсетіп, бас жүлделерді қанжығалап жүр. Карантин кезінде үй жағдайында жаттығу жасадық. Көбінесе үйге осындан татамиларды алып, әніммен осылай формамды ұстап дегендей. Содан кейін сыртта, көбінесе сырт
күш қолданатынды сондай жаттығулар жасадық көбінесе. Сосын жүгіру, суға түсу, сол сияқты үй жағдайында сондай жаттығулар жасадық. Дзюдо спорты олимпиада ойындарына жатады. Сала мамандары боз кілемде белдесем деген жас балуандардың саны жыл сайын артып келеді дейді. Бүгінде спорт залда дайындықтарын бастаған спортшылар қарашада өтетін ел біріншілігіне әзірленіп жатыр. Республикалық додада топ жарған саңлақтарымыз Азия мен әлем біріншіліктерінде өнер көрсетеді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК Агрегетик арнасы. Еңбектің еленгені көңілді жадыратып, мерейіңді өсіреді. Бүгін Қазақстан Республикасы Конституциясының 25 жылдығына орай түрлі сала қызметкерлері марапатталды. Олардың қатарында білім және мәдениет саласының мамандары, азаматтық институт өкілдері, ішкі істер қызметкерлері бар. Барлығы да өңірде болып жатырған түрлі қоғамдық шараларға қатысып, ел үшін еңбек етіп жүрген жандар. Батыс Қазақстан облысы әкімі атқарған жұмыстары орасан болса да, өздері тасада қалып, көптің көзіне түсе бермейтін мамандарды арнайы марапаттады. Конституция уақыт талабына сай жетіліп отырады. Бұл заңды құбылыс. Ата заңның 25 жылдығына орай мемлекет басшысы ата заңның қай уақытта да елдің саяси және экономикалық тұрғыдан дамуының тұғыры болатындығына сенім білдірді. Жиын барысында Ғали Есқалиев ата заңның ел аумағындағы қызметін қамтамасыз ететін конституциялық кеңестің маңыздылығына да тоқталды. Өңірдегі ілгеріске атсалысып жүрген жандар үшін ата заңның маңыздылығын атап өтті. Мемлекет әрине әр адамның құқықтарын қорғауға міндетті. Азамат қандай да болса қылмыс жасаса да, ол тек әділ соттың алдында жауап береді. Оған дейін мемлекет оның құқықтарын қорғайды. Бұл кейбіреулер атап айтуы мүмкін, былай өзінен өзі түсінікті нәрсе деп, бірақ өздеріңіз білетін боласыз, кейбір елдерде, кейбір мемлекеттерде осындай соттың шешімсіз кейбір шешімдерді қабылдайды. Сондықтан біздің мемлекет осы зайырлы елді айтуға болады. Осындай жазылған құқықтар ол зайырлы мемлекеттің белгісі. Бүгінгі жиынға түрлі мамандық иелері қатысты. Әр салада қызмет атқарса да, мақсаты мен мүддесі бір – елдікке қызмет атқару. Әсіресе алғы шепте жүрген дәрігерлер, тәртіп сақшылар, шекара әскери қызметкерлері, төтенше жағдай қызметкерлері, журналистер бар, волонтерлар бар, кәсіпкерлер бар. Барлығы батыс қазақстандықтар олардың еңбегі өлшеусіз. Өңір басшысы атаулы мақтау қағаздарымен қоса Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 27 адамға ата заңның 25 жылдық төсбелгілерін табыстады. Бүгінгі келелік жүздесу барысында еңбегі еленіп, медаль тағынған жандардың бірі Беркін Ғалияға. Бұл азамат өңірдегі Ауған соғысының ардагерлерінің сөзін сөйлеп, мұқтажын айтып жүрген қоғам белсендісі. Айтуынша, біздің өңірден Ауған соғысына 1021 сарбаз қатысқан, соның 27-сі атамекенге оралмай мерт болса, бір адам ес-түссіз жоғалған. Беркін Ғали Ғабделовтің бүгінде қоғамдық бірлестік еңбегі еленіп, мемлекеттік наградамен марапатталды. Ата заңымызға бүгінгі таңда ширек ғасыр өтіп отыр. Заң еліміздің игілігіне қызмет етсін, еліміз тыныш болсын. Заңға бағыну құлшылық емес дейді Бауыржан атамыз. Сондықтан заңға бағынуымыз керек. Елбасымыздың, президентіміздің саясатын біз қоғам бірлестігінің интернационалист жауынгерлері қолдаймыз. Жастарды, жасөспірімдерді отансүйгіштікке, отан қорғаушылыққа тәрбиелейміз. Тәрбиелеуге міндеттіміз. Бейбіт елдің алтын арқауы ата заң. Әрбір азамат негізгі заңымыздың талаптарын бұлжытпай орындаса, мәңгілік елдің тұғыры бекем, шаңырағы берекелі болары сөзсіз. Мейірман Нұрманұлы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.